Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Біздің келесі дәрісіміз педагогиканы оқытуды ұйымдастырудың формалары. Дәріс жоспары, оқытуды ұйымдастыру формалары, сабақ, колледждегі оқытуды ұйымдастыру негізгі формасы, сабақ құрылымы мен педагогика. Ғылыми педагогикада ұлы педагогтардың тұжырымдары және де оқуды ұйымдастырудың әртүрлі әдіс-тәсілдері бар. Оны өздеріңіз білесіздер. Оның дамып жетілуі қоғамның қажеттілігі мен сұраныстарының талап мүддесіне қатысты. Оқытуды ұйымдастыру түрлері негізінен былайша жіктеледі. Оқушының саны мен құрамы, жұмыс орны, оқу жұмысының ұзақтылығы мен және сипатталады осымен. Демек осыған сәйкес оқытуды біз жеке, жеке жұптық, жеке топтық деп бөлеміз. Жеке дегеніміз, яғни түсінікті, бір ғана оқушымен жұмыс істейді. Жеке жұптық дегеніміз оқушы-оқушы, мұғалімнің оқушымен қарым-қатынасы, қазіргі жағдайда оқушымен қарым-қатынас негізінде айқындалады. Және де жеке топтық, бұл топ мектепте жұмыс істейді, бірақ бір мектепте оқытылатын оқушылардың жасы әр шаманы ертеде құрайды. Мысалы деген әр түрлі шаманы алуы мүмкін, қамтуы мүмкін, яғни жас аралығын ескермеген. Сондай-ақ осы Англияда пайда болған өзара бірлесіп оқыту жүйесі де бар, яғни ол қазіргі таңда қолданылмайды. Сыныптық сабақ жүйесі, содан кейін қазіргі таңда Қазақстанда қолданып жүрген сыныптық сабақ жүйесі, яғни оның негізін салған чех педагогы Яна Мускаменски, ал Қазақстан жағдайында негізін салған Ыбырай Алтынсарин. Сондай-ақ американдық жаңағы Трампа план деген бар, ол осы 20-шы ғасырдың 50-60 жылдары қолданыста болған. Сабақ барысында жалпы үш қызмет жүзеге асады. Олар білімділік, тәрбиелік және дамытушылық. Соның нәтижесінде сабақ көп жоспарлы, құрылымы әр түрлі болып келуі мүмкін. Сабақ құрылымында бірнеше дидактикалық міндеттер жүзеге асады. Яғни өткен материалды сұрау, жаңа материалды түсіндіру, бекіту, үйге тапсырма беру және де оқушыларды бағалау болып табылады. Жалпы сабақты дидактикалық мақсаттарға қарай жіктеуге болады, яғни ғалымдар осы сабақты дидактикалық мақсатына сай бірнеше топтарға жіктеген. Соның ішінде, мысалы, Огородников, Казанцевтің осы жіктемесін қарауымызға болады. Оның біріншісі мазмұны бойынша, яғни мазмұны бойынша әрбір сабақтарға бөліп қарастырады. Екіншісі дидактикалық мақсат бойынша, мақсатына байланысты бұнда да әрбір сабақтағы шешілетін міндеттерді түсіну. Сондай-ақ сабақты өткізу тәсілі бойынша, бұл лекция ма, әңгіме ма, кино ма, әлде практикалық сабақтар ма соған байланысты болып келеді. Иванов топтастыруы бойынша сабақты мынандай түрлерге бөлген. Кіріспе сабақ, оқу материалдарымен алғашқы рет танысу сабағы, жаңа білімді меңгеру сабағы, меңгерген білімді тәжірибеде қолдану сабағы, дағдылану сабағы, қайталау сабағы және бақылау. Сондай-ақ аралас сабақ деген болады. Аралас сабақтың құрылымына тоқталатын болсақ, яғни ол ұйымдастыру, үй тапсырмасын сұрау, жаңа сабақты түсіндіру, жаңа сабақты бекіту және міндетті бағалау. Жалпы осы дәстүрлі сабақтардың қатары мен дәстүрлі емес сабақтар да бар. Яғни бұнда деген дәстүрлі емес сабақтар, яғни оқытудың белсенді әдістерін қолдана отырып жүзеге асады. Белсенді сабақтар деп айтуымызға болады. Бұндай сабақтарға сайыс сабақтар, баспасөз конференциялары, ойын сабақтар, сот сабақтар, аукцион сабақтар, театрландырылған қазіргі таңда көп қолданыста жүр. Яғни қорытындылай келе, жалпы осы сабақты жүргізу барысында оқытудың белсенді әдістерін қолдана отырып, осы сабақты жүргізуіміз керек. Сау болыңыздар!